Думаю, стоит попытать удачу. Ерханат. Бізде қатысамыз. Амансыздар ма, қымбатты көрермен. Бейсенбідегі ешкімді бей жай қалдырмайтын жаңалықтармен таныстырамыз. Алдымен қысқа шаңдатпа. Нұрсұлтан Назарбаев 2020 жылы өтетін президент сайлауына қатыса ма? Жиі қойылатын сауалға Финляндияда мемлекет басшысы қандай жауап берді? Президенттің міндетін аз уақыт атқармадым деген Нұрсұлтан Әбішұлы не айтты? Ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Нартай Дүтбаев Әбләзовтан Нұрсұлтан Назарбаевқа не жеткізіп берген? Плюс он нас заинтересовал тем, что... Бет-аузы тұмшаланған арнайы жасақ Әбләзовтың сотына жеткізген Дүтбаев қандай шындықтың бетін ашты? Қазақстан туралы қатты-қатты сөйлік белген Қырғызстанның атышулы экс-президенті шетелге қашты ма? Атамбаевқа қауіп сырттан ба әлде іштен бе? Ресей қашанға дейін қашқын президенттерге пана болады? Семірген полицейлерге сыймайтын кейім. Если у него есть признак ожирения, значит вы его... Министр Касымов қатты толып кеткен полицейлермен қалай қоштасады? Нормативті тапсырамағандар нансыз қалама. Донер жеймін деп домалап түсті. Бірақ күнде көшеде тамақтанған қаншадам талқып қалған. Оқиға қайда болды? 6 ер адам, 7 адам, және де 2 жасөспірім. Науқастардың жағдайы қаншалықты ауыр. Адамдар уланған асхана бұл әрекетін әдейі істеген бе? Қазақстан президенті келесі сайлауға қатысатын туралы шешімді әлі қабылдамапты. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев Финляндия сапарында айтқан екен. Президент сөзін бүгін Азаттық сайты жариялады. Если я в 2020 году уйду, кто будет обеспечивать добрую жизнь для детей наших маленьких? А если серьезно, наверное, вы точно думаете, что я немало лет работаю на этом посту. Значит, дело в том, что каждые 5 лет меня избирали и с большим преимуществом. До моих окончания моего мандата в 2020 году, в декабре, еще 2 года. И я, как первый президент независимого государства, основатель сегодняшнего Казахстана, мне предоставлено конституционное право выставлять свою кандидатуру. Это зависит от многих факторов. Обычно такое решение принимается накануне выборов, а не заранее. Наверное, такое решение я буду принимать в следующем году. Конституция бойынша Қазақстанның тұңғыш президентіне сайлауға шектеусіз қатысалатын құқық берілген. Ал келесі президенттік сайлау 2020 жылы желтоқсан айында өтуі тиіс. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Нартай Дүтбаев Әбләзовпен сырласуының сырын айтты. Арасы ажырамас достардай болмаса да, жолдасының өтінішін жерде қалдырған кезі болмапты. Тіпті ісі болып түрмеде жатқан жерінде Нұрсұлтан Назарбаевтан кешірім сұраған видео жолдауын жеткізуге жәрдемдескен екен. Ал банкир Ержан Тәтішевтің телефонын тыңдауға өзінің де қызметтік құмарлықпен барғанын мойындады. Әріптесім Нұрадин Рахай Әбләзовке қатысты бүгінгі сот отырысында тағы қандай тың ақпараттар айтылғанын тізбектеп бермек. Сот залына бет-аузы толық тұмшаланған арнайы жасақпен жеткізілген Дүтбаев сырт көзге сергек көрінді. Оны абақтыдағы өмір әбіржіте оймаған сыңайлы. Алайда бейнетаспаға түсіруге қарсы болды. Әу баста Әбләзовпен таныстығы 2004 жылы түрмеге іздеп барғанда басталғанын айтты. Кейін Мұхтар Әбләзов кешірім алып, бостандыққа шыққанда да ара қатынасын үзбепті. Әбләзов Дүтбаевтан қызметінің құдіретін қолдануға қолқа салыпты. Яғни БТА банктің басшысы Ержан Тәтішевтің телефонын тыңдауға тілек білдіреді. Сөйлескен сөзінен сыр суыртпақтауға Ержанның құпия болған жұмысқы әрекеттері де себеп болды дейді. Знаете, Әбләзов ведь просил, когда нас, он просил в таком духе, что это ему нужно для того, чтобы переговоры вести с Татишевым и добиться возврата своих активов. И плюс он нас заинтересовал тем, что якобы Татишев начал оформлять в 2004 году акции банка на номинальных держателей из числа иностранных граждан и иностранных организаций. То есть практически выводить активы банка из-под юрисдикции Казахстана. Тыңдалында Дүтбаев төлем картасына Мұхтардың 20 000 салғанын айтып қалды. Бірақ оның не доллар, не тенге екені айтылмады. Бір анығы,
Ержан жайында тың-тыңдаған ол бар мағлұматты Әбілязовқа мүлтіксіз жеткізіп отырған. Бірақ бұл ақпарды Мұхтар бұра тартып банкирдің көзін құртуға қолданат деп ойлау ол кезде ойымда да болған жоқ деді. Мүмкін де емес еді дейді. Айта кетейік, Әбілязов ісі бойынша куәгер ретінде шыны королі Мұратхан Тоқмади де шақырылады деген ақпар бар. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Жамбыл облысы. Полиция қызметкерлеріне арықтаудан басқа амал қалмаған сияқты. Себебі семіздік белгілері байқалған полицейлер жұмыстан кетеді деді Қалмұханбет Қасымов. Су жаңа форманы министрдің өзі де киімек, ал оны арнай дизайнерлер әзірлеп жатыр екен. Киім ауыстырылмас бет соңғы 4-5 жылда полицейлер жаңа форма керек деп жиі сұрайтын болыпты. Неге екені белгісіз, тәртіп сақшылары 17 жылдан бері киіп келген киімдері жүріп тұруға ыңғайсыз екен. Киім ескірді ме, әлде реформаны формадан бастайын деді ме, әйтеуір қазар министрлік полицейлерді бастан аяқ киіндіруге жанталасы бақ жатыр. Қасымов мырза жаңа киім үлгісі кеңсе қызметкерлеріндей ыңғайсыз емес, керісінше ыңғайлы болады, әрі оны отандық киім өндірушілер тігіп береді дейді. Ал нормативтен өтпей жаңа формаға сыймай қалған қызметкерлер жұмыспен қош айтыспақ. Если у него есть признак ожирения, значит мы его просто попросим уйти. Қазақстанда сотталған Сайрагүл Сауытбайдың пана іздеуші куәлігінің мерзімі бүгін аяқталды. Бірақ көші-қон комитеті куәлік мерзімін тағы 3 айға ұзартыпты. 4-ші қазан күні шекараны заңсыз кесіп өтті деп ұсталған Қытай азаматына босқын мәртебесін бермеу туралы шешім шыққан еді. Сайрагүл Сауытбайдың қорғаушысы Абзал Құспан бұл шешімге наразылық білдіріп, Біріккен Ұлттар ұйымына шағым жолдады. Қымбатты көрермен, донер жеймін деп денсаулығыңыздан айырылып қалмаңыз. Түріктің тез әзірленетін тағамының қалай дайындалатынын өз көзіңізбен көргенде шығарсыз. Көбінде санитарлық талап сақталмайды. Донердің етін жегісі келген неге құйрықтың да видеосы желіде желде есті. Жұрттың жағасын ұстатты. Енді міне Қарағанды облысында донермен тамақтанған 12 адам ауруханадан бірақ шықты. Уланғандардың ішінде бала да бар. Жүрегі айынып, бастары ауырған адамдар Қарағандының Абай қаласындағы мына дүңгіршектен донер жегеннен кейін шағымдана бастапты. Ақыры жағдайлары нашарлаған соң дәрігерлердің көмегіне жүгінген. 12 адамды қарап шыққан ақ халаттылар олардың 9-ын ауруханада қалдырыпты. Науқастардың барлығына бірдей жіті ішек инфекциясы деген диагноз қойылды. Жаппай уланғандардың арасында 2 жеткіншек, 1 бала, жүкті әйел бар. Ал даудың ортасында қалған донер дүңгіршегі бақылауға алынып, қызметкері жұмыстан шеттетілді. Қазір сауда нүктесінен тамақтанған адамдардың барлығы тексеріліп жатыр. 6 ер адам, әйел адам, және де 2 жас өспірім, 1 бала 9 жастағы. Олардың жағдайы қазір жақсы болды. Бүкіл медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Және де бізде 1 науқас Абай ауданында ауруханасында жатыр. Тоқсан пайыз газбен қамтылған Қызылорда қаласының тұрғындары биыл көмірге жармай ақ жатыр. Қара отын келіп түсетін қоймаларда қалың кезек. Алайда шенділер көмірге күрескен көпті көрмеген сияқты. Есесіне тәттіге таласқан баладай қатты отынға жанталасқан тұрғындардың жайын тілшіміз көріп келді. Гүлнәр Сүгірәлиева күннің салқындағанына біраз уақыт болса да үйіне әлі тек ағаш отынмен жылытып отыр. Бұған көмірдің жоқтығы себеп дейді. Айтуынша ағаштың қызуымен баспанасы жылып болмай өздері жиі ауыратын көрінеді. Күз ортасы болса да қара отынға қол жетпеген тұрғын қақаған қыста бұдан да қатты қиналамыз дейді. Көмір мәселесі өте қиын болып тұр. Көмір почти жоқ. Көмірді очередь. Көмірді алып барғанмен, очередь алғанмен, бұяққа алып келу өте қымбатқа түседі. Жып-жылы кабинетте отырған шенділер қала жұртшылығына есебіміз бойынша көмір келіп жатыр дейді. Былайынша қазіргі уақытта мен ондай ешқандай ажиотаж көріп отырған жоқпын. Көмір келгенше реализация жасалып жатыр. Сол кезде тұрған машиналардың көбісі сұрастырса осы ауданның көліктері екен. Әкім орынбасарының ажиотаж жоқ деп отырғаны мына қоймалардағы жағдай. Міне асықтай тізіліп жүк көліктер кезекте тұр. Айтуларынша кезектің алды бір күн бұрын келіпті. Тапжылмай тұрған көліктер сәл-сәл қозғалғандай болса, бір-бірін соққанына қарамай қоймаға асығады.
Ауданда жөнді көмір болмайатыр. Ояқта таразға, таразы жоқ, таразы беріп болмайды. Білмеймін оны, қай уақытта болатын. Сон себепті олыс орталығына кеп, бұл жерде бірақ жерде сатып тұр. Кезектің сиқы мынау. Тапшылық болғанда келіп жатыр, күніне бірақ халыққа жетпей жатыр, аз келіп жатыр. Қызылорда солтүстікке қарағанда жылы өңір, елдің 90% газбен отыр, ал қарапайым халыққа соның өзінде әлі көмір жетпей жатыр. Абай Нұржанов, Рахымжан Сқақов, Информ бюро, Қызылорда облысы. Қыстың басталуына 40 күн қалды. Ал Ақтөбеде бүтіндей көп қабатты жаңа тұрғын үйдің тұрғындары күздің қара суығында жылусыз қатып қалдық деп жан айқайларын жеткізіп жатыр. Сөздерінше, үй салған құрылыс компаниясы уәдеге тойдырып келет. Әлі күнге дейін тұрғындар суық күнде сұйық отынсыз отыр. Салқын пәтерлерден шаршаған жұрт жылдап жиған ақшаларына сатып алған баспаналарын тастап кетуге мәжбүр. Бала шағасымен бір бөлмеге тығылған мына отбасы күздің қара суығында қауқарсыз күйге түскендерін айтады. Үйлері орталық жылту қазандығына емес газ желісіне қосылғанмен сол көгілдір отынды күтіп шаршадық дейді. Қазір тек тоқ пештің арқасында ғана отырмыз деген әулет кішкентайлары ауырып екі рет ауруханаға жатып шыққандарын айтады. Біздікі квартира бол, соны сатып алдық полностью. Майдан бер, былай тұрватырмыз. Екі балам бар. Мен қазір енді босанам, мен енді кішкентай баламен қаяққа барамын. Бұл тұрғын үй осы жылдың көктемінде пайдалануға берілген, сөздерінше газ сол кезден бері жоқ. Жүздері жайнап, тайлы тұяғымен жаңа баспаналарына кіріп алған тұрғындар енді не істерлерін білмей отыр. Ал үйді салған құрылыс компаниясы болса, 7 айдан бері күнде ертеңмен алдап келеді дейді тұрғындар. Біздің үйіміз 4 бөлме, соның бір бөлмесінде ғана отырмыз. Кухняға барған кезде құртықмен барып, тамағымызды ішіп аламыз. Біздің застройщиктердің айтқан сөзі, ертең точно сіздерге газ береміз. Қазір күлем кеуіргізеді. Ал жауапты компания алғашқыда осы маңда салынған жаңа мектеппен бірге газдың бір желісіне қосылыпты. Артынан мәселелер туындап, одан ажыратылған екен. Негізі тамыз айында газ мектепке қосылуы керек болатын, өйткені жер астындағы газ құбырларымыз бір болды. Одан кейін сол құбырлардан техникалық ақаулар шықты. Жағдай ұшыққаннан кейін жер астындағы емес үстімен жүріп жатқан газ желісіне қосылатын болдық. Қазір бізге уақытша қосылуға рұқсат берді. Сол үшін құжаттарды қайта дайындадық. Осылайша құрылыс компаниясы тұрғындарға газды бүгін ертең қосамыз деп тағы да уәдесін берді. Алайда 7 айдан бері құрғақ уәдеге алданып келген тұрғындардың сенгісі жоқ. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информ бюро, Ақтөбе облысы. Қазцинк компаниясы Назарбаев университетінің магистранттарын өз кәсіпорындарында іс тәжірибеден өткізді. Биыл аталған білім ордасының 20 студенті Көкшетау және Шығыс Қазақстанның Риддер мен Зырян қалаларындағы тау-кен өндіріс ошақтарында білімдерін жетілдірді. Бұл арнайы жасалған бағдарламаның негізінде іске асып отыр. Алтынай Бекмұрат, Назарбаев университетіндегі жер туралы қылым және тау-кен ісі мектебінің екінші курс студенті. Болашақ мамандығы тау-кен инженері. Еліміздің жетекші білім ордасында алған білімі ұшан теңіз. Қазцинк компаниясынан алған тәжірибесі сол біліміне ұштасып, таптырмас олжа болды дейді. Біз барлық өндіріс үдерістеріне тікелей қатыстық. Теориялық тұрғыдан қандай білім алдық, соның барлығын тәжірибе жүзінде көрдік. Яғни білім мен тәжірибеміз бірлесіп, мол мүмкіндікке ие болдым. Университет оқытушылары да бұл бағдарламаның жүзеге асқанын қуана қолдауда. Сондықтан бүгінгі серіктестік арқылы ертеңгі тәжірибелі әріптестерді әзірлеп шығаруды ғана ойлайды. Қазақстанда тау-кен өндірісінде келешегі жарқын компания деп Қазцинкті нақты айта аламын. Сондықтан біз қазіргі заманауи қондырғылармен жұмыс істей алатын тау-кен инженерлерін осында дайындауды мақсат етіп қойып отырмыз. Мектебіміздің Қазцинк компаниясымен серіктес болуы өте маңызды. Қазір Қазақстандағы өндіріс ошақтарында маман тапшылығы қатты сезіліп отыр. Бұл мәселе республика деңгейінде талқыланып, шешудің жолдары қарастырылуда. Ал Қазцинк компаниясы Назарбаев университетімен бірлескен әріптестіктің арқасында кадр тапшылығын жоюға мүмкіндік алып отыр. Біз президент Нұрсұлтан Әбішұлының білім саласында айтқан жаңашылдығы қазіргі қажетті мамандықтарды дайындауға мүмкіндік береді деп сенеміз. Бүгінгі біздің тәжірибеден өткізіп отырған студенттеріміз кәсіпорнымыздың болашақ мамандары. Ал бағдарламаның бастапқы игілігін көрген жастардың біразы болашағын Қазцинк компаниясымен байланыстырып үлгерген. Өйткені еліміздегі ең ірі өндіріс ошағында тұрақты жұмыс пен табыс болатынына сенеді. Жан Болат, Санияз, Кирилл Ефремов, Информ бюро, Шығыс Қазақстан облысы.
Атырауда күй атасы Құрманғазының ұлттық мұрасын насихаттау үшін халықаралық оркестрлер фестивалі өтті. Екі күнге созылған додаға Ресей, Өзбекстан, Қырғызстаннан және республикамыздың әр өңірлерінен өнерпаздар қатысты. Сөйтіп, Атырау аспаны баба күйіне бөленді. Фестиваль шымылдығын Дина Нұрпейсіп атындағы Академиялық қазақ ұлт аспаптар оркестрі ашып берді. 600-ден аса өнерпаздан құралған 15 оркестр қатысқан халықаралық фестивальге Қырғызстан 8 адамнан тұратын мүл-мүл ансамблін ала келіпті. Оркестрдің құрамында азыр 8 кіші ойнайыз. Негізінен ұшыл 7 шығарманы, аның ішінен 3-ө күй, 4-ө ұр деп қойды ән, ұшан атқарауыз. Қазақстан жақсы күтіп алу жағы, ұйыстыру жағы аябай жақсы болды. Өнерлерін ортаға салған өзбек, ресей өнерпаздары да жиналған көпшіліктің қызығушылығын тудырды. Ұлты басқа демесен қазақтың ұлттық мұрасын жақсы меңгерген. Ал халықаралық фестивалды ұйымдастырушы тарап Құрманғазы Сағырбайұлының мұрасын өзгелерге жеткізе білсек, біздің көздеген меженің орындалғаны дейді. Құрманғазының мәдени мұрасында бір шексіздік жатыр. Оны қазіргі таңда игеріп алдық деудің өзі артық. Қазір мына бүгінгі күнде бүкіл республикадағы оркестрлердің өздері бір жаңа форматпен әдемі шабытпен алып келіп мына көрермендерді қайта-қайта тамсантып жатыр. Екі күнге созылған халықаралық фестиваль рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Құрманғазы өмірбаянынан арнайы қойылымдар қойылып көрерменді тәнті етті. Шара соңында өңір басшысы барлық дирижерларды фестиваль лауреаты атағымен марапаттады. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау облысы. Қырғызстанның бұрынғы президенті Алмазбек Атамбаев Ресейге ұшып кетті. Әлеуметтік желілерде оның ұшақтағы суреттері де пайда болды. Ал қоғамдық белсенділер мен ақпарат құралдары Атамбаев Ресейге қашып кетті деген ақпарат таратып жатыр. 20 қазан күні экс-президенттің кеңесшісі Икрамжан Илмиянов Мәскеуде ұсталып Бішкекке жеткізілген еді. Қырғыз билігі Илмияновқа жемқорлық бабымен іздеу жариялаған. Сарапшылар Атамбаев сапарын осы ұстаулармен байланыстырып жатыр. Бірақ Алмазбек Шәршенұлы басшылық ететін социал-демократиялық партиясы оның 28 қазанда елге қайтып оралатынын мәлімдеді. Ал Қырғызстанның қоғамдық белсендісі Еділ Байсалов экс-президенттің саяси тағдыры шешіліп қойды деген пікірде. Обещая справедливую власть, обещая честную власть, Алмазбек Атамбаев и его подручные украли сотни миллионов долларов у народа Кыргызстана. Это только то, что уже выявлено. Два экс-премьера, вот его назначенных ими, уже находятся под арестом. Назар аударыңыздар. Енді жедел жәрдем қызметіне қоңырау шалсаңыз, сізден қашаннан бері ауыр жүрсіз деп сұрайды. Бұрыннан бері десеңіз, 10-15 минуттың ішінде дәргер келеді деп дәметпей ақ қойыңыз. Өйткені бір жылдан бері науқастардың шақырту қоңыраулары 4 санатқа бөлініп тасталған. Ал соңғы топтағы науқастарға 1 сағат көлемінде көмекке жететін жедел жәрдем кешігіп қалмай ма? Алматы облысының жедел жәрдем қызметін Талдықорғанға орталықтандырып жатқандар жедел қызметті керісінше бәсеңдетіп жібермей ме? Дәл осы сауалдарға қатысты бүгін Ирина Советжанқызы сөздің шыны керекте жауап іздейді. Ирина, созылмалы ауруы бар азаматтарға жедел жәрдем тез жетпесе жағдай қиындайды емес пе? Мына қан қысымының көтерілуі де қателеспесем осы созылмалы дерттерге жатады, солай ма? Иә, қан қысымының көтерілуі, жүрек ауруының асқынуы да созылмалы ауру түрлеріне жатады. Олар емхананың фельдшерін 1 сағат бойы күтем дегенше жағдайы асқынып кетпей ме деген сауалды мен де дәрігерлердің өздеріне қойдым. Тыңдайық. Жедел жәрдем неге жедел емес? Созылмалы ауру бар адам неге жедел жәрдемге жүгіне алмайтын болды? Нормально ходить в поликлинику пешком. Это нормально. Шұғыл медициналық қызмет ауылына жетпейтін елге қайтпек керек. Тоғатқан кезде біз барамызда көршінің бірден машинасын дайындап қоямыз. Көбіміз бір жылдан бері жедел жәрдем қызметінің науқастарды алылап келгенін білмедік. Яғни, Денсаулық сақтау министрлігінің 2017 жылдың 3-ші шілдедегі нөмірі 450-ші бұйрығына сәйкес жедел жәрдем науқастарға 4 категория бойынша қызмет көрсетеді. Бірінші категория –
10 минут, 2-ші категория 15 минут, 3-ші категория 30 минут, 4-ші категория бойынша 60 минутқа дейінгі уақыт ішінде жетуі керек екен. 60 минут, яғни 1 сағаттың ішінде шұғыл көмек сұраған науқастың аман қалатына кім кепіл береді? 1 сағат түгілі 2 күн қатарынан жедел жәрдем қызметін күткендер бар екен. Тіпті Талғар ауданына қарасты Жаңалық ауылының тұрғындары жедел жәрдемнің келмейтінін қалыпты жағдай көреді. Жедел қызметті түзейміз деген министрлік оны күзеп жатқан жоқ па? Осы аптаның алғашқы күні Іле ауданының 90 жылдығына арналған флешмобқа кетіп, үйіне табы туралған 10 сынып оқушысы Қыдырәлі Бейсенбайдың қазасы туралы айтқанбыз. Студент жігіт пышақ салған баланың әкесі жедел жәрдем сол күні уақытында келгенде баламды аман алып қалуға болатын еді деп мұңын шаққан. Сағат жүрекке салғаннан жарты сағат жатқан екен ғой балам, жарты сағат. Сонда жедел жәрдем жанындағы қоршаған балалардың қаншама телефон десе де біреуі тесіп аналарға бармаған екен ғой. Білмеймін мен арғалы қарай сені көңілі жедел жәрдемге. Мен соны түсінбеймін. Осы сұхбат эфирден берілген күннің ертеңінде де одан кейін де бірде бір медицина қызметкері марқұм баланың әкесіне барып, шұғыл қоңыраудың жедел жәрдем қызметіне сағат қаншада түскенін, қанша уақытта барғанын айтып ақталып жатпаған. Ал Алматы облыстық жедел жәрдем станциясының бастығы бізге берген сұхбатында әр жағдай жеке қаралатынын айтып анықтаймыз деді. Біз Іле ауданының басқа тұрғындарынан жедел жәрдемнің қанша уақытта келетінін сұрадық. Два дня ждала, ни разу не пришли, ни разу. Я говорю, почему нету? Ну вот жди, сказали. Сказали перезвонить, ждали, не дозвались. Два дня, вот как раз я неделю отвалила, ни один не пришел, я может уже померла. Бәйсерке ауылдық амбулаториясының басшысын орнынан таба алмадық қосымша қояр сауалымыз да бар еді. Өйткен әлеуметтік желі арқылы жүргізілген сауалнама кезінде дәл осы амбулатория басшысын үйінен жұмысқа, жұмыстан үйіне жедел жәрдем көлігі таситын Бәйсерке тұрғыны айтқан еді. Жедел жәрдем көлігінің фельдшері бұл пікірді жоққа шығарды. Дәрігер сондай-ақ 22 мың тұрғыны бар ауыл аумағына 3 жедел жәрдем көлігі, оның бірі емхана арқылы қызмет көрсететінін айтты. Бірден үшінші категорияға дейін біз шығамыз. А төртінші категорияға өзі емхананың несі бар, күндізгі уақытқа шығатын несі бар, көлік бар, сол бар. Төртінші категория. Бұл кісінің төртінші категория деп тұрғаны өткен жылдан бері жедел жәрдем қызметіне қатысты енгізілген өзгеріс. Яғни жедел жәрдем қызметіне жүгінген науқастарға дәрігерлер төрт категория бойынша қызмет көрсетеді. Бірінші категория өміріне қауіп төнген, екінші, үшінші категорияға денсаулығына қауіп төнген науқастар, төртіншісіне созылмалы ауруы бар науқастар кіреді. Хроникалық созылмалы ауруларды меңгеру сол поликлиникалар, емханалар міндеті болғанда, әр емханада өзінің арнайы жедел жағдай кабинеттері бар. Біз арнайы қаржы бөліндік, олардың өзінің жедел жәрдем қазір көліктері бар. Тек бұл жаңашылдық жедел жәрдем қызметін қаншалықты жылдамдата алып отыр. Мәселен, Талғар ауданының тұрғындары да жедел жәрдем қызметіне көңілдері толмайтынын айтады. Толғатқан кезде біз барамызда көршінің бірден машинасын дайындап қоямыз. Ал толғатқан кезде соларға бар, айтамыз, солармен барамыз. Ал скорый шақырсақ болмайды, уже келмейді олар. Бізге солай ұнайды. Бізге өзімізге ыңғайлы, солай, үйренгенбіз. Талғар аудандық ауруханасының басшылары болса, бұл деректі жоққа шығарды. Керісінше, науқастарды категорияға бөлгені бері жедел жәрдем жұмысының жеңілдегенін айтады. 9 автотранспорт бар көрсететін. Диспетчерске жаңа отырған пункт скордың ішінде әлі тұр. Олар сүрде отырады. Сол алқаннан кейін ол фельдшерлердің бәрі сабақ өткен. Олар бөлуге біледі. Жаңа сұрайды адамнан, неге, қайда, қалай шақырып жатсыр деп. Оларға түсіндіріп айтады. Мысалы, сізге қазір радио келуге тырысамыз. Айта кету керек, дәл қазір Алматы облысының 3 ауданы бойынша көмек 103 атты пилоттық жоба жүзеге асырылып жатыр. Жаңа жылдан соң барлық облыс осы жүйеге көшеді екен. Люди звонящие попадают в диспетчерский. Адамдар диспетчерге қоңырау шалады. Ол Талғорғанда отырады. Содан кейін аудандарға шақырту жібереді. Бұрынғы қарағанда уақыт үнемдеуді 10 есеге азайттық. Әр көлікте арнайы құрылғы орнатылған. Бұл жаңашылдықтың жарылқайтынына тұрғындар күмәнмен қарайды. Онсыз да сабақ жедел жәрдем қоңырауы алдымен Талдықорғанға түсіп, қайта облысқа жіберілгенше уақыт жоғалтып аламыз дейді олар. Тікелей істеген жақсы, Талдықорғанның несі қандай, қажеті қандай, қандай көмегі бар ол жаққа? Ол жаққа бар, мына жаққа.
жақсы. Жедел жәрдем жұмысын министр айтқандай жетілдіріп жатқан шығармыз. Сөйткенімізге біраз уақыт болыпты, бірақ біздің әлеуметтік желі арқылы жүргізген сауалнамамыздың нәтижесіне қарап, олай айталамыз ба? Жедел жәрдемге қоңырау шалғанда диспетчермен тілдескенге дейін қанша уақыт жұмсайсыз? Ал күтуіңізге қанша уақыт кетеді? Келмей қойған кезде болды ма деген сауалдардың жауабы міне. Жауап берген 100 адамның басым бөлігінің жедел жәрдем қызметіне көңілі толмайды, себебі де бар шығар. Қараңыз, ауруым асқынып кетті деген адамға дәрігер бармайтын болса, немесе онсыз да маманы жетіспей жататын емхана дәрігерін бір сағат күтіп отырғанда асқынған ауруы ажал болып келмесіне кім кепіл? Айтпақшы, әлгі Алматы облысы тұрғындарының түскен қоңырауын Талдықорғанға жиып қоятын жобаға 156 миллион теңге қарастырылыпты. Қаншама жедел жәрдем көлігін жаңасына ауыстырып, ауылдарда жоқ маманды түгендеуге жететін ақ қаражат екен. Бүгінгі айтпағым осы. Ерғанат. Рахмет, Ирина. Фрилансерлер қорға жаппай міндеті зейнетақы жарналарын аударып жатыр. Естеріңізде болса, бұған дейін олар ай сайын жарна төлеуге міндеттелген еді. Ал жергілікті мемлекеттік кіріс органдарына агент ретінде тіркелген жеке кәсіпкерлер зейнетақы жарналарын қалай төлейді? Оны зейнет кезе жобасының жүргізушісі Жанар Жолтаевадан сұрап көрейік. Ендеше эфир тізгіні өзіңде, Жанар. Ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Кешары ғарыптестер әрине олар да зейнетақы жарнасын аударып отыру өтейіз. Кәсіпкерлер өз пайдасы үшін табысының 10%-ын зейнетақы қорына құйып отырады. Белгіленген уақыттан кешіксе өсімпұлмен бірге өтейді. Төлем қалай жүргізілет, жарналар қай уақытқа дейін аударылу өтейіз. Бүгін осы жайттарды нақтылайтын боламыз. Армағайын, елімізде ресми деректер бойынша 1 миллион 200 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектілері жұмыс істейді. Оларда 3 миллионға жуық адам еңбек етуде. Жеке кәсіпкерлер міндетті зейнетақы жарналарын өз қарамағындағы қызметкерлерінің шотына табыстар төленген айдан кейінгі айдың 25-нен кешіктірмей төлеп отыруға қажет. Ал өз пайдасына аударылатын жарнаны есептегі айдан кейінгі айдың 25-нен қалдырмай төлейді. Кәсіпкер төлем сомасын қалай есептейді және қандай мөлшерде төледі? Бұл сұрақты бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы Алматы қалалық филиалының бөлім бастығы Гүлнұр Ағайдароваға қойып көрсек. Гүлнұр Көшерқұлқызы, армысыз, сіз эфирдесіз. Адвокаттар, жеке сот орындаушылары, жеке нотариустар, кәсіби медиаторлар, сондай-ақ жеке кәсіпкерлер өз пайдасына бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына алған табыстың 10% мөлшерінде міндетті зейнетақы жарналарын аударады. Бірақ ол тиісті қаржы жылына белгіленген ең төменгі жалақының 10%-нан кем болмауы керек. Ал жалдамалы жұмыскерлердің пайдасына оларға төленген ай сайынғы табыстың 10% мөлшерінде аударады. Бірақ екі жағдайда да төленетін жарна сомасының жоғарғы шегі тиісті қаржы жылына берілген ең төменгі жалақының 75 еселенген мөлшерінің 10%-нан аспауы тиіс. Бұл жарналар қалай және қайда төленеді? Адвокаттар, жеке сот орындаушылары, жеке нотариустар және кәсіби медиаторлар, сондай-ақ жеке кәсіпкерлер міндетті зейнетақы жарналарын аударуды қолма-қол ақшасыз төлемдер арқылы жүргізеді. Егер банктерде және банк операцияларының жекелеген түрлерін жүзеге асыратын ұйымдарда шоттары жоқ болса, олар міндетті зейнетақы жарналарын кейіннен қорға аудару үшін банкке қолма-қол ақшамен енгізеді. Жауабыңызға рахмет. Еске салайын, бізбен байланыста болған бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы Алматы қалалық филиалының бөлім бастығы Гүлнұр Ағайдарова. Егер жеке кәсіпкер жалпыға бірдей белгіленген салық режимі бойынша жұмыс істейтін болса, міндетті зейнетақы жарналары ай сайын табыс төленген айдан кейінгі айдың 25-нен кешіктірілмей төленеді. Ал арнайы салық режимін патент негізінде қолданатын жеке кәсіпкерлер міндетті зейнетақы жарналарын патент құнын төлеуге арналған мерзімде аударады. Бұл ретте салық кезеңі бір күнтізбелік жыл. Демек, міндетті зейнетақы жарнасы жылына бір рет патент алғанға дейін төленеді. Арнайы салық режимін оңтайланған салық декларациясы негізінде қолданатын шағын бизнес субъектілері міндетті зейнетақы жарнасын салық заңнамасында көрсетілген мерзімде төлейді. Бұл ретте салық кезеңі жарты жыл. Демек, міндетті зейнетақы жарнасы жарты жылда бір рет, есепті салық кезеңнен кейінгі екінші айдың 25-нен кешіктірілмей төленеді. Сондай-ақ жарнаны ай сайын төлеуге де болады. Бірақ қалай болғанда да жарты жылдан кейінгі айдың 25-нен кешіктірілмей төленуі тиіс. Салықпен бірге
зейнетақы жарнасын уақытынан кешікпей аударып отыратындардың бірі Нұрбибі. Сұлулық салонының маманы зейнетақы жарнасын алған табысына қарап төлейтініне қуанышты. Себебі кірісі құбылмалы көрінеді. Шаштараз ай сайынғы табысымның 10%-ын қорға аударсам, қалтам жұқара қоймайды. Есесіне қамсыз қартығыма деген сенімім арта түсуде дейді. Енді уақыт зымырып жатыр. Әне-міне дегенше зейнеткерлікке де шығып қаламыз. Қазір жеке кәсіпкерлікпен айналысқандықтан мемлекет бізге міндеттеп қойды. Бір жағынан жақсы деп ойлаймын, өйткені жастардың көбі мән бере бермейді. Мен өз басым зейнетақысыз қалмаймын. Табыс болмаған жағдайда жоғарыда аталған тұлғалар және жеке кәсіпкерлер қорға ең төменгі жалақының 10% мөлшерінде міндетті зейнетақы жарналарын төлеуге құқылы. Айта кетелі, қазіргі уақытта жеке кәсіппен айналысқысы келетін адамдар үшін қор сайтында бірқатар мүмкіндіктер қарастырылған. Олар әлеуметтік жұмыс орны, кәсіптік оқыту, жастар тәжірибесі, қоғамдық жұмыстар, кәсіпкерлік бастамаларға қолдау көрсету, ауылдар мен қалаларда азаматтарға шағын несиелер беруге кепілдік беру және мал шаруашылығы мен айналысатын азаматтарға бюджет тарапынан көмек қаржы бөлу. Міне осы бағыттар бойынша толыққанды мәліметтерді қордың www.enpf.kz сайтының қызметтер жұмыссыздарға бөлімінен оқып білуге болады. Ал қордағы қаражаттар қалай сақталады, оны кімнің бақылайтынын келесі бағдарламада айтатын боламын. Аман саулықта жүздескенше.